Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, қайырлы кеш, құрметті көрермен. Әдеттегідей, кешкі сағат 18:00-де Түркістан телеарнасының тікелей эфирінде ауыл әкімдері мен тұрғындарының арасындағы алтын көпірге айналған ауыл және әкім бағдарламасы 45 минут бойы бұл бағдарламаны тізгіндейтін мен журналист және тележүргізуші Бақдәулет Анарбай. Ал біздің бағдарламамызда тұрғындар өздерінің ауыл әкімдеріне тікелей эфир барысында қоңырау шалып сұрақ қойып, көкейде жүрген сауалдарын және мәселелерін қозғайлады. Бүгін біздің бағдарламамызда қонақта Шарлара ауданы Алатау Батыр ауылдық округінің әкімі Мейірбек Ақжарық мырза. Мейірбек мырза, қош келдіңіз біздің бағдарламамызға. Қош көрдік, рахмет. Мейірбек мырза, жалпы енді осы Алатау Батыр ауылдық округінің тарихына тоқталсақ, жалпы ауылдық округ қашан құрылған, оның құрамында қанша елді мекен бар, сол туралы әңгімені бастасақ. Рахмет, Бақдәулет қанатұлы. Жалпы Алатау Батыр ауылдық округі Шардара ауданында халқы көп, тығыз орналасқан ауыл округтерінің бірі. Кәсіпкерлігі дамыған, әлеуеті жоғары ауыл округтер. Жалпы Алатау Батыр ауылы 1971 жылы құрылған екі елді мекен, Қазақстан және Сирия елді мекендері. Ұлттық құрамы халқы саны 9165, ұлттық құрамы 98% қазақтар. Жалпы ауыл округінің аумағы 22 гектар, экономикалық белсенді халықтың саны 4715, ауылдар саны 1390. Ауыл округінің жалпы жер көлемі 20829, оның ішінде жайылым жер 8943, егістік жер көлемі 10916 гектар, игеріліп жатқаны 11695 гектар. Жалпы жаңа 11695 гектар деп атқан, оның ішінде мақта дақылы 5500 гектар. Жаңағы жоңышқа дақыл 3500 гектар бізде, сосын күрішіміз бар 1300 гектарға жуық, сонымен қатар түрлі басқа да бақша өнімдерін егіп, қазір шаруалар күзгі жиын терімін аяқтап, қазір соңғы кезге келіп қалды, мақта терімін науқанында аяқталуға жақын. Жалпы қазір ауылда шаруашылық жүріп жатыр, күзгі жиын терімі уже аяқталуға жақын. Жақсы, Мейірбек мырза, ал енді өзіңіз осы мемлекеттік қызмет саласында жүргеніңізге қанша жыл уақыт болды, және де осы ауыл әкімі тізгінін қашан ұстадыңыз? Сайлау арқылы келген шығарсыз, иә? Мен енді мемлекеттік қызмет саласында 2013 жылдан бері келе жатырмын. 2013 жылы ол кезде оңтүстік қазақстан облысы Сайрам ауданында аудан әкім аппаратында жалпы бөлімде бас маман болып жұмысқа орналастым. Содан бері әр жылдары сол Сайрам ауданында ұйымдастырылу кадрлық бөлім, экономика қаржы бөлімдерінде, сосын Түркістан облысында, осы Түркістан қаласында Түркістан әлеуметтік корпоративтік әлеуметтік қор деген қор құрылған. Кезінде мынау арыстағы жағдай, келеңсіз жағдайдың кезінде құрылған корпоративтік фонд бар, сол жерде жұмыс істеп, содан кейін қайтып соңғы қызметім мынау Сайрам ауданы әкімінің көмекшісі қызметін атқарып 2023 жылдың сәуір айында осы Шардара ауданы, өзім туылып өскен жерім, Алатау Батыр ауылына сайлауға түсіп, басында осымен жеңіп, сол ауылға осы былтырғы жылдан бастап, 2023-тің сәуір айынан бастап қызмет етіп келе жатырмын. Жақсы, енді яғни былайша айтқанда аудандарда, ауылдарда жұмыс істеу тәжірибеңіз жеткілікті. Иә, жеткілікті. Көріп келе жатырмыз енді біраз жұмыстарды. Енді Алатау Батыр ауылдық округінің әлеуметтік экономикалық дамуына үлестерін қосып келе жатқан жалпы ауылды туралы айтатын болсам, жаңа айтып өттім ғой, ауылда екі жалпы орта мектеп, бір дәрігерлік амбулатория, бір мәдениет үйі, екі мемлекеттік балабақша, бір жекеменшік балабақша, екі қазпошта, екі кәсіпорын, 1700 шаруа қожалық, бір учаскелік полиция тірегі жұмыс жасайды бізде. Жақсы, Мейірбек мырза, рахмет, сөзіңізді бөлуге дейін айып етпеңіз. Енді әлеуметтік нысандар туралы әңгімені бағдарламаның ортасына таман немесе кейінірек жалпы толыққанды тарқата жатамыз. Оған дейін көрермендерімізге ескерте кетейік, құрметті көрермендер, біздің ауыл және әкім бағдарламасы дәл қазір Түркістан телеарнасының тікелей эфирінде өтіп жатыр. Егер де осы Алатау Батыр ауылдық округінің әкіміне қояр қандай да бір сауалдарыңыз болса, көгілдір экранда көрсетілген нөмірге байланыса аласыздар. Енді жалпы Мейірбек мырза, ауыл болғаннан кейін енді бірінші кезекте ауыл шаруашылығына басымдық беріледі. Дәл осы сіз жаңа егістік жер көлемі, жайылымдық жер туралы айта кеттіңіз. Енді осы ауылдағы төрт түліктің жалпы саны қанша, төрт түліктің ішіндегі қай түрін өсіруде басым бағыт беріліп отыр, сол туралы бастасақ әңгімені. Рахмет. Жалпы ауыл округінде қазіргі таңда жаңа егіс көлемінің барлығын айтып өттім. Жалпы негізгі бағыт біздікі жаңағы мал шаруашылығы да бар. Ірі қара мал, жаңағы жылқы, сиыр дегендей.
қазіргі таңда мынау мал бордақылау алаңшалары екі үлкен мал бордақылау алаңы жұмыс істеп жатыр. Мынау Қазақстан 2030 деген кәсіпкер Панафин Дмитрий деген және Қарабай Бержан деген кәсіпкер және Көшенов Бержан деген азаматтарымыз осы мал бордақылаумен үлкен жаңағы сыйымдылығы 300-400 басқа дейінгі сыйымдылығы жаңағы сиырларды асырап, қазір етін экспорттап жатыр. Алыс жақын шетелдерге Қазақстан Республикасының бірнеше облыстарында ет экспорттап жатыр. Енді жалпы айтатын жаңағы биылғы жылы бізде облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес бізде тамшылатып суару бойынша тапсырма берілген. Бізде әр ауылда суды үнемдеу бойынша. Сол уақытта да бізде Алатау Батыр ауылында 15 гектар жерге шұғыла бір шаруа қожалығы Қайназар Талғат деген шаруамыз 15 гектар жерге жаңағы тамшылатып суару әдісімен қарбыз дақылын егіп биылғы жылы осы онда экспорттады. Жалпы аудан бойынша бізде Алатау Батыр ауылында семинар ұйымдастырылып, барлық ауыл округтерінің әкімдері, жаңағы ауыл шаруашылық мамандары, шаруалардың бәрін қатыстырып, осыны біз үлгі ретінде көрсеттік биыл. Жақсы, енді бәрімізге белгілі, біздің Түркістан облысының тұрғындары жылда осы жаз мезгілінде, көктемнің аяғында, осы жиын терім кезінде әсіресе осы шарлараның қарбыздарын күтеді ғой. Жаңа айта кеттіңіз, тамшылатып суғару арқылы деп өседі деп. Енді биыл қарбыздың жалпы өнім қалай болды? Сыртқа экспортталғаны сіздердің елді мекендеріңізден. Жалпы бізде енді қарбыздың көлемі жақсы, мынау гектарынан біз енді центнерге шаққан кезде енді гектарына бір 70-80 центнерден қарбыз алды. Жалпы енді жаңағы негізгі біздің шаруашылық мақта шаруашылығы. Мақта, иә? Ағалтын. Иә, ағалтын. Енді жаңа айтып отырмын ғой, 11 мың гектардың жартысынан несі мақта шаруашылығы бізде. Мақта шаруашылығын қазірде биылғы енді өзіңізге білесіз, мынау табиғи неден жаңағы жаз мезгілінде шегіртке түсіп кетті жаңағы шаруаларға. Одан кейін мынау жаңағы құрт түсу дейді, жалпы оңтүстік аймақтарда хабарларыңыз бар, сонымен күресіп мына қанша қауіптің бетін бері қайтардық. Биыл біз өзіміздің ауылдың шаруаларымен жаңағы аудан әкімінің тапсырмасына сәйкес біз қанша осы зиянкестерден арылу жұмыстарын жүргіздік. Соның нәтижесінің өзінде биыл енді былтырғы жылға қарағанда енді сәл аздау мақтаның несі өнімділігі. Өйткені жаңа айтып өттім ғой, шегірткемен жаңағы құрт түсу қаупі болды бізде. Бірақ орташа есеппен қазір 20-25 центнердің көлемінде мақта алып қазір шаруалар жұмыс жасап жатыр. Негізгі алдыңғы жылдары, былтыр бұрынағы жылдары 35-40 центнерге дейін мақта жинайтынбыз. Биылғы жылы сәл төмендеу болды, жаңа айтып өттім негізгі себептен. Сол 20-25 центнермен биыл жұмыс мақта жиналып жатыр қазір. Жақсы, енді осы шегіртке мен құрт түсуінің басты себебі не деп, ол туралы мамандар не дейді? Жаңбырдан ба, судан ба, әлде басқа да бір табиғи жағдайлардан ба? Негізгі бұл жаңағы шегірткенің түсу себебі мынау шегірткенің өзінің ошақтары болады ғой. Сол жерде енді мамандардың айтуы бойынша енді мынау бізде мына Сырдарияның дарияның мына арғы бетінен бізге негізінде сол жақтан келді бізге шегіртке. Зиянкестің енді ұясы, ошағының енді барлығы енді толығымен жұмыс жүргізілді, бірақ енді негізгі мамандар енді табиғи не деп тұр ғой енді. Яғни сол ошағының көп болуына байланысты биыл көбейіп кетті табиғи ошағы. Негізгі жылдағы ошақтың барлығына, табиғи ошақтардың бәріне дәрілеу жұмыстарын арнайы мамандар келіп зерделеу жұмыстарын жүргізіп бізге арнайы дәрі себеп ерте бастан қамданып сөйтіп жұмыс биыл да жүргізілген болатын. Былай алайда бірақ жаңағындай басқа да ошақтары көбейіп кетуіне байланысты сөйтіп қауіп төніп шегіртке орын алып бізде жаңа басым. Жақсы, енді ауыл шаруашылығынан алыстамайық, әсіресе егістіктен осы жаңа айтып қалдыңыз, тамшылатып суару технологиясын пайдалану арқылы қарбыз егіп жатыр дедік. Одан бөлек жылыжайлар да бар болар елді мекенде. Бізде жылыжай жоқ. Жылыжай жоқ, өкінішке қарай. Енді тамшылатып суару технологиясы тағы қандай егістік алаңдарына қолданылып отыр? Тамшылатып суару осы негізгі осы қарбыз, қауын, сосын қызанақ, қияр егіліп жатыр қазір бізде. Биылғы жылда сол қияр мен қызанақты алып мына қазір ауданымыздың бірнеше ауылдарына облыс көлемінде сатылып кәсіпкерлеріміз жұмыс жасап жатыр.
жақсы. Одан бөлек енді жайылым жер туралы айта кеттіңіз. Мал жайылым жерлер жеткілікті ме? Қаншасы қайтарылып жатыр? Осы президенттің тапсырмасы бар. Жайылым жерлер жеке өтіп кеткен қайтарылу туралы. Қанша гектар жер сіздердің елді мекендеріңізде қайтарылды? Бізде енді Бауырбек қанатұлы жалпы президенттің тапсырмасына сәйкес жайылым жерлерді, игерілмей жатқан жайылым жерлерді мемлекет меншігіне қайтару жұмыстары бізде қазір 11 мың гектарға жуық жерді біз қазір облыстық жер инспекциясына уже бердік. Қазірдің өзінде бір 1000 гектардан аса жер қазір қайтарылды. Бірақ биылғы келесі жылы уже біз қазір инспекцияға беріп қойдық жер инспекциясына. Жалпы келесі жылы қайтарамыз барлығын. Жақсы. Одан бөлек енді ауыл тұрғындарынан жайылым жер мәселесі бойынша сауалдар болып жатқан жоқ па? Жайылым жер мәселесінің сауалдар болады. Біз енді қазір мына ауылдың елді мекеннің шегіндегі мына 10 километрдік аймақтық жерлерде жайылым жерлерді жайылым жер алған жаңағы егелер бар жердің өзіне келісімге келдіріп бітімгершілікпен. Сөйтіп келіп жаңа шаруалардың белгі түсіндіріп сол жерге жаю жұмыстарын малдарын жайып ол жерге жаңа енді жерді алған кезде жердің егесі жайма деп ол жерге ешқандай не ала алмайды менің жерім деген сияқты ондай болмайды. Ол жер жаңағы заң түрде оның жаңа егесінікі болғанмен шаруалар ол жерге толыққанды жайып жатыр қазір. Ешқандай қарсылық жоқ ешқандай жайылмасын деген ондай. Жақсы түсініктен мал шаруашылығын көрік сіздерде егістік кішкене дамыған ғой енді түсінікті болды. 9 мың гектар мәселен жайылым жер болса 11 мың гектар егістік жер бар. 11 мың гектар, иә. Ал енді осы ауылдағы шаруа қожалықтардың жағдайы туралы айта кетсек, қанша шаруа қожалық бар, одан бөлек агроқұрылымдар бар. Осы енді агроқұрылымдар егістікке тікелей айналысатын осылар, олардағы техникалар қаншалықты жаңартылған? Сол жайында айтыңыз. Жалпы ауыл шаруашылық саласы бойынша негізгі ауыл шаруашылық 20 ауыл шаруашылық техникалық жаңарту жоспарланған биылғы жылға бізге. Біз бүгінгі таңда 55 жаңа техника алып, 2-3%-ден асырып тастадық жаңа техникаларды алып. Одан кейін мынау жаңағы көктемгі күзгі жұмыстарына берілетін жеңілдетілген несие, жаңа жеңілдетілген несиелер, жеңілдетілген жанар жағармай, сосын мынау дәрі дәрмекте отырған гербицидтер жаңағы. Солардың барлығы біз бүгінгі таңда алынды. 2100 тонна аммоний селитрасы, 500 тонна амафос, 200 тонна сульфат селитрасы алынды. Биыл көктемгі дала жұмыстарына да 470 тонна шаруаларға жеткізілді. Күзгі жиын тері жұмыстарына 670 тонна жуық өтінім беріліп, биыл қазір жеңілдетілген жанар жағармай мен шаруалар алып жұмыс жүргізіп жатыр. Техникалардың құны бізде жаңағы сая фермерлік шаруа қожалығы бар. Біз Қарабай Бержан төрағасы ол 1500 гектарға күріш егілгенді. Күріш егіліп қазіргі таңда ол 250 миллионның жаңағы американдық Джон Дир комбайнын алып, былтырғы жылы біреуін алды, 500 миллионға қазір екі комбайн алып қазір күріш тору науқанын жүргізіп жатыр. Жалпы орташа бағасы жаңа техникалардың 20 миллиондықпен басталады ғой. Сонымен қазір 55 техникаға жеткіздік қазіргі таңда. Яғни Америка Құрама Штаттарында құрастырылған жаңағы Джон Дир комбайнын бізге күріш оруға арналған соны алып қазір жаңа айттым сая фермерлік қожалығы қазіргі таңда осы күріш ору жұмыстарын жүргізіп жатыр қазір. Жалпы бізде жаңа 20 техника деп айттым. Жалпы жоспар бізге. Біз 55-ке жеткізіп қазір 2-3%-ден асырып орындадық қазір ауыл шаруашылығы техникаларын жаңартуда. Біз мынау енді тағы айта кететін Шардар ауданында енді техникаларды ең жаңа ішіндегі озық техникалары, жаңа техникалар бізде ескі техникалар қазір уже жоқтың қасы десек те болады. Жақсы, енді осы күріш туралы айта кеттіңіз. Бәріміз білеміз, енді күріш несі дақылы өсімдігі жалпы суды көп қажет етеді. Енді сіздердің елді мекендеріңіз жанынан Сырдария өзені ағып өтеді ғой. Өзендегі сол ағын судың жалпы жағдайы қалай, жеткілікті болды ма күрішке өсіру үшін? Иә, бізде жалпы жаңа күріш егілген Қызылқұм магистралды каналының жағасында орналасқан біздің жаңағы Алатау Батыр ауылдық округі. Бізге сонымен қатар бізде 2018 жылы ПУИТ 2 деген жоба басталып, мына каналдардың барлығы бетондау жұмыстарын жүргізілді. Жүргізіліп жатыр қазір. Әлі толық біткен жоқ. Соның әсері қазір каналдарымыз бетондалған нәтижесінде су қазір күрішке бізге жеткілікті су. Күріш егіліп жатыр. Қазіргі таңда уже 2025 жылы
қазір 80% жобалап қалды. Бұл жобасы бізде каналдар бетондады. Жаңа тапсырыс беруші қазсушар мекемесі. Қазір таңда осы каналдарымыздың бәрі бетондалып, күрішке қазір енді қатты ауыртпашылық жоқ суға. Енді ол күріштер өсірілген өнім қайда өткізіледі? Күріш өндірілген өнім бізде жаңа күріштің үш түрі, негізгі үш түрі бізде шығарылып жатыр. Сорты ғой. Сорты. Жаңағы лазер дейді, сосын жаңағы егемендік дегені бар. Сол сорттарды өндіріліп, біз алыс жақын шетелдерге жаңағы Ауғанстан, Иран, тағы Өзбекстан көршілес, Ресейге жіберіліп жатыр. Қазақстанның облыстарының барлығына осы бізде күріш жіберіліп жатыр. Енді кәсіпкерлерге бір белгілі бір кедергі жоқ па? Жоқ. Тауарды экспорттауда? Тауарды экспорттауға кедергі жоқ. Өйткені шаруа қожалық өзі жаңа келісім шарт негізінде, шаруа қожалық жаңа Сая фермерлік қожалығының төрағасы келісім шарт негізінде жаңағы алыс жақын шетелдермен келісім шартқа отырып, соны қазір бізде экспорттап жатыр. Жақсы, рахмет. Қосымбай тұрғын, айта кетіңіз. Бізде Шардар ауданы жаңа Алатау Батыр ауылында екі переработка қалай еді. Иә, қайта өңдеу. Қайта өңдеу орындары бізде жаңағы біреуі ICC мақта шығару орны және жаңа осы Сая шаруашылық фермерлік қожалығы. Қайта өңдеу кәсіпорындары жұмыс жасап жатыр. Жақсы, көп рахмет. Енді көрермендерімізге тағы да бір мәрте ескерте кетейік. Құрметті көрермендер, біздің ауыл және әкім бағдарламасы Түркістан телеарнасының тікелей эфирінде өтіп жатыр. Егер де осы Алатау Батыр ауылдық округінің әкіміне қояр қандай да бір сауалдарыңыз болса, көгілдір экранда көрсетілген нөмірге хабарласып байланыса аласыздар. Ендеше әңгімемізді әрмен қарай жалғастырайық, әлеуметтік салаға оралайық. Жаңа бағдарлама басында да айта кеткен болатынсыз. Енді қос елді мекеннің тұрғын саны көп, осы Шардарадағы ең үлкен ауылдың бірі екен. Мектеп саны, балабақша саны, медициналық нысандар, спорттық кешендер саны қандай, одан бөлек жалпы білім ұяларының жағдайы қалай, екі ауысымды мектептер жоқ па, апатты жағдайда тұрған білім ошақтары бар болар бәлкім? Бізде енді жаңағы екі елді мекен болғаннан кейін жаңағы екі білім ошағы бар. Үлкен 1200-ге арналған оқушы. Біреуі жаңағы Сырбек Кәттабек жалпы орта мектебі, біреуі екінші Қазақстан жалпы орта мектебі. Мынау 100 мектеп 100 аурухана жобасы аясында салынған Қазақстан орта мектебі 2016 жылы пайдалануға берілген. Қазір оның жағдайы жақсы. Кәттабек мектебі 1978 жылдан бері жұмыс жасап келе жатқан мектеп. Енді жөндеу жұмыстарын қажет етеді. Қазіргі таңда аталған мектепке жобалық сметалық құжаттар дайындалып, облыстық білім басқармасы арқылы келесі жылды осы Кәттабек мектебін күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілетін жоспарлануда. Жаңа медициналық нысандарымыздың жағдайы, ауылдық орталық емханамыздың жағдайы да жаңағы сол 1978 жылдары салынған. Қазіргі жағдайы оғанда күрделі жөндеуді қажет етеді. Қазір мынау облыстық денсаулық сақтау басқармасына біз арнайы қат жолдап жатырмыз. Осыны ауылдық қоғамдастық мүшелерінің арқасында атынан және өзіміздің ауыл әкімдігінің атынан, аудандық әкімдіктің атынан осы күрделі жөндеу жұмыстарын, бірақ қазіргі таңда сол жерге барып халық жалпы емделіп, ем-домын алып жатыр. Одан кейінгі жаңағы балабақшалар бізде. Бізде екі жаңа мемлекеттік балабақша, екі жекеменшік балабақша жұмыс жасап жатыр. Енді тағы бір айта кететін мәселе мәдениет үйі бізде. Мәдениет үйі бізде 500 орынға арналған мәдениет үйіміз бар. Үлкен мәдениет үйі. Ішінде неше түрлі үйірмелеріміз бар. Жаңағы домбыра үйірмесі, би үйірмесі, жаңағы ішінде теннис үйірмесі бар, жаңағы вокал үйірмесі жұмыс жасап жатыр. Жаңа мәдениет үйі бізде мынау өнерлі өлке деген жаңа облыстық байқау бар. Сол жерде біз былтырғы жылы Шардар ауданы бірінші орын алып, жеңіл автокөлік ұтып алған. Соны біз енді айта өтетін біздің жаңа Алатау Батыр ауылдық округінің мәдениет үйінің қызметкерлерінің еңбегі орасан соның ішінде. Жаңағы жергілікті композиторларымыз бар, Ахмет Молдағұлов деген сынды композиторларымыз ауылдық жерде жұмыс істейді. Қазіргі таңда оның жаңағы әндерін эстрада жұлдыздары орындап жүрген жағдай бар. Одан кейін тағы бір айта кететін нәрсе, мынау бізді биылғы жылы ауыл әкімдігінің жанынан ардагерлер бөлмесін аштық.
жеке кәсіп демеушілердің есебінен ардагерлер бөлмесін аштық. Енді мынау ауыл болғаннан кейін жаңағы әртүрлі жағдайлар болады, келеңсіз жағдайлар болады. Соны мынау тентегін тезге салатын мынау ақсақалдарым, қарияларымыз бар, әжелер кеңесі бар, жаңағы әкелер мектебі барлығы сол жерде отырады. Ауылда бір қандай келеңсіз оқиғалар, басқа да бір жағдай келеңсіз жағдайлар болатын болса, бізге жаңағы отбасылық жағдайлар болып тұрады. Енді ауыл болғаннан кейін сол кезде сол әжелер жаңағы аналы қыз келіншектермен әжелердің төрайымы, жаңағы ауылдың басқа да адамдарымен жаңағы ардагерлердің төрағалары жұмыс істейді. Екі медиаторымыз бар ауылда. Жалпы енді ауылда жағдай қазір жақсы. Ондай ешқандай кикілжің, ондай түсінбестік ешқандай жағдай орын алып жатқан жоқ біздің ауылымызда. Жақсы, жаңа енді мәдениет саласындағы біраз жетістікті айта кеттіңіз ғой. Дәл осы мәдениет үйінің жағдайы қалай, қашан соғылған ол? Бұл да сол өткен ғасырдың ортасында салынған ол мәдениет үйі. Оның да жағдайы қазір енді 2013 жылы күрделі жөндеуден өткен. Қазіргі таңда енді жаңағы мәдениет үйінің шатырынан азап су ағатын жасырын емес. Иә, жасырын емес. Қазір біз оны да жобалық сметалық құжаттарын дайындап жатырмыз. Алдағы уақытта мына ауыл ел бесігі бағдарламасына республикалық бюджетке осы мәдениет үйінің күрделі жөндеу жұмыстарын өткізуге дайындалып жатырмыз. Жақсы. Енді жаңа мектеп туралы айта кеттік. Екі ауысымды емес, иә? Ешқандай мектеп, екеуі де, иә? Иә, екеуі. Жақсы. Қатынап оқымайды. Екі ауылды да екі мектеп. Қатынап оқитын мектепте оқушылар бар. Бізде мынау өзінің жаңағы нормативі бар. 3 километрден асатын бізде мынау қосымша 618 бекет деген елді мекеніміз бар. Сол жерде оқушылар арнайы көлікпен тасымалданады. 618 бекет, яғни темір жол бойында ма? Жоқ, бекет ол Қызылқұм магистральды каналдың бойында ғой бізде. Сол жерде 3 километрден асады да 30-40 шақты оқушымыз арнайы сол жерден арнайы көлікпен тасымалданады. Ол оларға қандай көлік қарастырылған? Оларға жаңағы былтырғы жылы өзіңізге белгілі, облыс әкімінің өзі Дархан Амангел Сатуалдың өзі бізге ауданға автобустар берілген. Яғни сары түстегі автобустар бізге ауылға беріліп, қазіргі таңда сол азанғы уақытта, кешкі уақытта, сол түскі уақытта оқушылар тасымалдайды. Жақсы, рахмет. Енді осы ауылдағы спорт кешендері туралы айта кетсеңіз, жалпы ауыл жастарының спортқа деген әуесі қалай? Белгілі бір жарыстарға, ауқым турнирлерге қатысып жатқан бұлар. Иә, енді ауыл жастарының спортқа деген сүйіспеншілігі өте жоғары. Айта кетейік, енді осы сіздердің ауылдарыңыз күре жолдың бойында ғой, жалпы Шардараға бара жатқан жолдың бойында, осы ауылдың шетінде осы футбол алаңшасын көріп жатамыз көбінесе, сол тура жолдың іргесінде орналасқан. Одан бөлек тағы да басқа спортқа арналған нысандар бар. Спортқа арналған нысандар біз енді ауылда жалпы спортқа өте жастарымыз өте жақын. Мынау футбол түрлері болсын, күрес түрлері болсын, мына қазақ күресінен бізде жаңағы ауданда, облыстық, республикаға танымал болып жүрген спортшыларымыз бар. Руслан Аллаберді деген ауылымыздың оқушысы бар. Қазіргі таңда қазақ күресінен Қазақстан республикасының чемпионы. Спорт нысандарын айтатын болсақ, енді бізде жаңағы мектептің спорт залында қазір жаңа күрес үйірмелері, басқа да футбол, волейбол үйірмелері өтіп жатыр. Бірақ қазір айтайын дегенім, біз қазір 344 миллионға жобалық сметалық құжаттарын дайындап, экспертизадан өткізіп, ауыл ел бесігі бағдарламасын ұсынып қойдық. Келесі жылы бұйырса сол үлкен бір спорт кешеніміз бастау алайын деп тұр ауылымыздың орталығынан. Жаңа спорт нысаны құрылысы басталатын болады. Одан кейін тағы мынау орталық стадионымыз бар біздің. Қазір былтырғы жылы енді мектептің теңгерімінде болған. Қазір біз оны әкімшілік өзіміздің теңгерімізге алып, қазіргі таңда соны келесі жылға осы оны да күрделі жөндеуден өткізуге жобалық сметалық құжаттарын қазір дайындау үстінде дайындалып болса, енді бюджет қаржысына байланысты келесі жылға ұсынып, орталық стадионды жөндеуден өткіземіз деген ниетіміз бар. Жақсы, енді алдағы жылдары ірі спорт нысандары салынады дейсіз? Салынатын, иә. Қазір жаңағы мемлекеттік сараптамадан өтіп, уже мемлекеттік сараптамадан өтіп, ауыл ел бесігімен қаржы келесі жылға енді жоспарлап отырмыз.
Жақсы, енді ауыл ішінде осы ауыл шаруашылығы саласынан бөлек кәсіпкерліктің даму қарқыны қалай? Ауыл шаруашылығы саласынан бөлек кәсіпкерлік түрлері бар ғой. Әлгі шаштараз ісі болмаса наубайхана, дәнекерлеу ісі деген секілді. Жеке кәсіпкерлік, шағын және орта бизнес субъектілері. Жалпы енді бізге шағын және орта кәсіпкерлік нысандары бізде 45-ке жуық шағын және орта кәсіпкерлік нысандарымыз бар. Оның ішінде айта кететін үлкендерін айтатын болсам, орталық бізде базарымыз бар үлкен. Көлік жөндеу шеберханалары бар. Көлік жөндеу шеберханалары бар. Одан кейін бізде үлкен мал базарымыз бар, жаңа көтерме базарымыз бар, тойханаларымыз, үлкен жаңағы мейрамханаларымыз жұмыс жасап жатыр. Екі наубайхана бар, үш шаштараз, үш көлік жөндеу шеберханасы, бір дәнекерлеу цехі, үш жанар жағармай газ құю бекеті, 24 азық-түлік дүкені, 5 дәріхана жұмыс жасайды. Мынау өзіңізге белгілі былтырғы жылы президенттің бастамасымен ауыл аманаты деген бағдарлама іске қосылған болатын. Иә, сол бағдарламаға енді мәселе. Иә, біздің Алатау батыры пилоттық жоба ретінде былтырғы жылы ауыл аманаты бағдарламасына еніп, 36 ауылымыздың азаматтары қаржы алып өз кәсібін бастап отыр. Оның нәтижесі де жаман емес. Қазіргі таңда Әбдірахманов Ерлан деген ауылымыздың азаматы үйіне наубайхана ашты, және Спатай Тұңғышбай деген ауылымыздың азаматы үйінен жиһаз цехын ашты. Бәрекелді. Содан кейін мал бордақылау орындарын ашып, мал басын көбейту бойынша қаржыларын алып, қазір жаңағы 260 миллионға қаржы алып, сол жеңілдетілген несие алып, жұмыстарын қазір жүргізіп жатыр ауылда. Жақсы, енді одан бөлек біздің мемлекетте осы мемлекеттен қайтарымсыз грант беру туралы да арнайы бір жоба бар. Осы өзінің кәсіпкерлігін өркендетемін деген азаматтарға. Ол жоба бойынша азаматтар ашқан бар ма? Иә, ол бойынша да бізде бастап айтатын болсам, мына бізде сізге түсінікті ретінде айтайын. Жалпы азаматтарымызға түсінікті ретінде айтатын болсам, бізде шебер тігін цехі бар. Иә. Үлкен. Шеберхана. Шеберхана. 20 адамды жұмыспен қамтып отыр. Басшы Бақтыгерей Омар Асенұлы деген өз ауылымыздың азаматы. Биылғы жылдың сәуір айында облыс әкімі Дархан Амангелді сатып алдының өзі келіп арнайы көріп, үлкен жақсы бағасын беріп кетті. Ол жерде 120-ға жуық азамат ауылдың әйелдері жаңағы жұмыс істеп тігінмен тігіп жұмыс жасап жатыр. Оның ішінде мемлекеттік тапсырыс негізінде жұмыс жасайды бұлар. Жаңа кәсіпкер. Мынау неден әскери киімдер, мынау ішкі істер министрлерінің киімдері, жаңа әскерилердің жаңа жатын орындары, матрастар деп жатамыз ғой. Соларды тігіп қазір ауылдың өз кәсіпкеріміз жұмыс жасап жатыр. Соның ішінде былтырғы жылдың өзінде 20 грант ауылдың әйел азаматшалары 20 грант алып, жаңа шебер тігін фабрикасына тапсырып келген кезде, үлгермей жатқан кезде сол кісілер жаңа 20 әйеліміз үйіне отырып тігіп береді қажетті нелерін, тапсырыстарын. Ол кісілер тігіп берген жаңағы дайын өнімді шеберге өткізіп, жаңағы тапсырыс негізінде сол 20 әйеліміз грант алып жұмыс істеп жатыр қазір. Жақсы, енді ол тігін шеберханасындағы жұмысшылардың жалақысы қанша? Орташа жалақысы 100 мың. Орташа жалақысы 100 мың теңге. Мына өзіңіз білесіз ғой, қазір ел ауылдық жерлерде жаңағы жұмыс орындарын ашу, жұмыссыздық деңгейін төмендету бағытында бұл жаңа бізге үлкен жұмыс қазір көрсеткіш болып отыр. Тағы бір айта кететін жағдайымыз, бізде енді атаулы әлеуметтік көмек алатын азаматшаларымыз былтырғы жылы 8 азамат болатын. Биылғы жылы біз осы кешегі 6 айлықтың көлемінде біреуге түсірдік соны, қазір енді мүлдем жойдық. Атаулы әлеуметтік көмек алмайтын бізде облыстың көлемінде саусақпен санарлық қана ауыл округтері болатын болса, соның бірі сіздер. Жақсы. Атаулы әлеуметтік алмайтын. Жақсы. Одан бөлек енді осы кәсіпкерлік саласы туралы айттық. Ауылда дүниеге есігін ашып, басқа қалаларда, ірі елді мекендерде, аудан орталығында немесе ірі кәсіппен айналысып жатқан азаматтар бар болар бәлкім. Олар сізге жеке кабинетіңізге соғып, есігін қағып, бізге осы өзімнің туған жеріме мынандай бір нысан салып берейін деген өтініштер болған жоқ па? Ондай бар, ондай. Жаңағы Бақтыгерей Омар Асенұлы деген кәсіпкер жігітіміз жаңағы ардагерлер бөлмесін аштық дедік, соның үшін бүкіл жиһаздармен қамтамасыз етті.
тағы бір кәсіпкеріміз Жалғасбаев Талғат деген ағамыз сол ардагерлер бөлмесінің бүкіл жаңағы жөндеу жұмыстарын жүргізіп берді. Одан кейін бізде 20 жылдық түлектеріміз былтырғы жылы бір отбасыға баспана берді. Одан кейін ауылымыздың кіреберіс жеріне үлкен Алатау Батыр деген үлкен арка салып берді. Жалпы ауылдың кәсіпкерлері ешқандай жаңағы қоғамдық жұмыстардан әлеуметтік көмек беруден ешқашан да кенде қалған емес кәсіпкерлер. Ауызбіршілігі өте жақсы ауыл кәсіпкерлердің. Қандай да жағдай болсын, осы елге ауылға көмек беруге дайын тұрады. Жақсы, бәрекелді. Ендеше осы ауылда ардагерлермен жаңағы жолығып тұрасыз ғой, есептік кездесуде. Иә, есептік кездесуде жолығып тұрамыз. Бізде енді президенттің тапсырмасына сәйкес ауыл әкімдері, жергілікті аудан әкімдері, облыс әкімдері квартал жаңағы 90 сайын халықпен кездесіп тұрамыз. Сол жерде мынау ардагерлер кеңесі, жергілікті қоғамдастық мүшелері, ауыл тұрғындарымен жиі кездесіп тұрамыз. Жаңа бізге әкімшіліктің өзі қасына қосымша жаңа бөлме бергенбіз ғой. Ұдайы жұмыс жасаймыз біз ардагерлермен. Жақсы, есептік кездесуден бөлек былайша да жұмыс жасаймыз. Жолығып тұрасыз, иә? Жақсы, енді осы қос елді мекендегі көшелерді қаншалықты жатқа біледі екенсіз, немесе қаншалықты жадыңызда сақталған мәселелермен таныссыз ба? Осы жердегі біз сізге сауал жолдаймыз. Біздің әріптестеріміз сіздің елді мекеніңіздегі бірнеше көшені фотосуретке түсіріп алған болатын. Ендеше көгілдір экранға зер салайық, сізге алғашқы фотоны ұсынайық. Мінекей, мынау бірінші көше. Бұл сіздердің елді мекендеріңіздегі қай ауылдағы қай көше? Соны айта кетсеңіз. Мына көше, бұл бізде Сейфуллин көшесі. Сәкен Сейфуллин атындағы көше ғой. Жақсы, дұрыс. Енді бұл көшеде қандай нысандар бар? Бұл көшеде негізінен тұрғын үйлер бұл жерде. Тек тұрғын үйлер, иә? Тұрғын үйлер, дүкендерде бар бір-екі. Жақсы, одан кейін екінші көшені назарыңызға ұсынайық. Бұл бізде Смағұлов көшесі, орталық көшеміз. Алатау Батыр ауылының округіне кіре беріс жері үлкен орталық көшенің Смағұлов көшесі. Жақсы, бұл көшеде енді қандай нысандар бар екен? Бұл көшеде бізде ауылдық әкімдіктің аурухананың, жаңа Қаттабек Шалқы орта мектебінің, яғни негізгі әлеуметтік нысандар осы көшеде орналасқан. Мына ауылға кіре беріс жер Смағұлов көшесі. Жақсы, енді келесі суретті назарыңызға ұсынайық. Мінекей, бұл бізде Абай көшесі. Иә, одан соң Целинный елді мекенінде Абай көшесі. Абай көшесі бізде Қазақстанда Целинный екі елді мекенінде жалғап жатқан көше үлкен. Жақсы. Сол жерде Целинный елді мекенінде Абай көшесі. Бұйырда дәріхана бар үлкен. Екі дәріханамыз бар бұл жерде. Жаңағы ауыл аманатымен қаржы алған Сматаев Тұңғышбай деген азаматта осы көшеде кәсібін ашып қазір жаңағы жиһаз цехі осы көшеде. Жақсы, ендеше келесі көшені назарыңызға ұсынайық. Мінекей, жалпы абаттандырылған көше секілді мынау. Иә, бұл Жұмаділдаев көшесі. Иә, бұл көшеде қандай нысандар бар? Тек тұрғын үйлер ме әлде? Тұрғын үйлер, сосын жаңағы мақта қабылдау пункттері осы көшеде орналасқан. Жақсы, ендеше соңғы фотоны назарыңызға ұсынайық. Мінекей, бұл Қаттабеков көшесі. Қаттабеков көшесі, бұл да үлкен көшелеріміздің бірі. Бұл жерде де біраз кәсіпкерлік нысандары бар. Бұл жерде үлкен магазиндеріміз бар, құрылыс магазиндері бар, құрылыс дүкендері бар, азық-түлік дүкендері бар бұл жерде. Сосын жаңағы Мырзакент акционерлік қоғамының мақта қабылдау орны осы көшеде. Жақсы, көп рахмет. Жалпы көшелерді жазбай таныдыңыз. Енді жаңа фотосуреттен байқағанымыз елді мекенге көгілдір отын тартылған сияқты бірнеше көшелер. Жалпы көшелердің көп бөлігі асфальттанған секілді. Енді осы инфрақұрылым мәселесі туралы өзіңіздің аузыңыздан естісек. Инфрақұрылым мәселесі бізде газ. Қашан келді көгілдір отын? Бізге газ 2011 жылы келді, қателеспесем. Иә. 2011 жылдан бері табиғи газбен қамтамасыз етіліп отыр. Әлеуметтік нысандардың барлығы жылу осы газбен қамтамасыз етілген. Жалпы инфрақұрылым жағы жол мәселесі бізде 90%-ның жобасында көшелеріміз асфальтталған, орта жөндеу жұмыстан өткен. Қазіргі таңда бір 10-15 көшеміз қалды. Орта жөндеу жұмыстан, күрделі жұмыстан жүргізетін. Қазіргі таңда онда жаңа құжаттарын дайындап, келесі жылы бұйырса сол көшелердің барлығының құрылыс жұмыстарын, көшелер асфальттау жұмыстарын жүргізсек 100% болған жолдарымыз. Бәрекелді. Жарықтандыру мәселесі де бізде жақсы қолға алынған. Орталық көшелеріміз, жаңа Смағұлов пен Айдаров көшелері, жаңа Шардара-Арыс тас жолының бойында үлкен жарықтар орнатылған.
негізгі көшелер, орталық көшелерді жаңағы, бірақ ішкі көшелерді жаңағы ауылымыздың азаматтары өздері, әр тұрғын өзінің үйлеріне жаңағы жолдарына жарық қойып, қазір жарық жолға қойылған. Жақсы, енді сіздердің елді мекендеріңіз ірі болғаннан кейін тұрғын санында 10 мыңға жуықтап қапты. Қоқысты да кез келген жерге емес, арнайы орынға тастайтын болар. Енді полигон мәселесі қалай? Иә, бізде өзіңізге белгілі, ол да жаңағы президентіміздің тапсырмасымен биыл Таза Қазақстан экологиялық акциясы жер-жерде, елді-елдерде жүргізіліп жатыр. Бізде ол жаңағы акциядан кенде қалған емеспіз. Аптасына 3 күн, 4 күн осы акция аясында тазалық жұмыстары, күнделікті жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бізде жаңағы орталық ауылымыздың шетінде полигонымыз бар. Жеке кәсіпкер Марат деген азамат қазір сол тазалық жұмыстарын жүргізеді. Полигонға қарайтын, жаңағы тазалығына қарайтын, ішкі тазалық жұмыстарына, ауылдың ішінде жаңағы қоқыстарды алып кету жұмыстарын ретке келтірілген. Жалпы тазалық жұмыстар бізде экологиялық акция негізінде жүргізіліп жатыр жұмыстар. Жақсы, енді ауыл ішіндегі осы тұрғын үйлерге берілетін жарық туралы әңгіме қозғасақ, одан бөлек ауыз су туралы. Осы екі сала бойынша мәселелер бар ма? Тұрғын үйге болғанда тұрғын үйге берілетін жарық, яғни тұрғын үйге берілетін жарықта мәселе жоқ бізде. Барлық үйлерде жарық бар ғой, сөніп қалмай ма, жиі сөніп, немесе сымдар ескірген? Жоқ, сымдар ескірген, ондай мәселе бізде болмайды. Ал енді ауыз су бойынша? Ауыз су мәселесінде мәселе бар. Өйткені бізде Ақбұлақ бағдарламасы аясында 2013 жылы ауыз су құрылыс жұмыстары жүргізілген. Бүгінгі таңда енді кейбір жерлерінің бөліктеріне жаңағы тозығы жетіп, жерасты құбырларының тозығы жетуіне байланысты қазір жаңағы су ұңғымаларының да ескілігіне байланысты мәселе болып тұр. Қазір енді Шардара ауданы етіміз Алатау Батыр ауылдық өкірінде қазір аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі арқылы бізге қазір жоба жасалып жатыр. Алдағы жылдары енді осы Алатау Батыр қалып тұр, енді сол құрылыс жұмыстары жүргізіледі. Бірақ ауыз суда мәселе бар. Енді қанша үй ол мәселенің зардабын тартып отыр қазір? Бізде жаңағы жалпы елді мекендегі шеткі көшелер болсын, барлығы бізде жаңағы үйіне жерасты суларын алып жатыр, бірақ жаңағы су тазартатын қондырғылар орнатып алғанда көп үйлер. Одан кейін одан кейін жаңағы орталығымызда да екі Қазақстанның бетінде де селени елді мекенінде де жаңағы тұщы су беретін фильтр қойылған сулар жұмыс істеп жатыр. Ол жаңағы литрі 3 теңгеден сатылады. Көп азаматтарымыз өздерінің үйлерінде жаңағы фильтр қойып алып, жерасты суларын тұщытып қазір пайдаланып отыр. Жалпы енді осы ауыз суда мәселе бар. Оны қазір біз енді біраз жерде көтеріп жатырмыз мәселені. Жақсы, көп рахмет. Енді мынаны айта кетейінші. Қазір біз осы ауыз су мәселесі бойынша, жарық бойынша біраз мәселелердің бар екеніне қанық болдық. Енді жарық бойынша мәселе жоқ, түсінікті, ауыз су бойынша бар екен. Одан бөлек енді осы ауылдағы халық саны әлі де осы соңғы жылдары сіз осы тізгінге ұстағалы өсіп жатыр ма? Тұрғын үй салу үшін жер сұрап жатқан азаматтар бар ма? Бізде енді бұл енді өзекті мәселелердің бірі. Бізде демографиялық көрсеткіш жақсы бізде. Бізде қосымша тұрғын үй салуға қазір 1500-ға жақын жуық адамбыз қазір жер кезегінде тұр. Біз қазір жаңа айтып өттім ғой, бір сөздің басында бағдарлама аясында айтып өттім, 618 пекет тұрғын үй аумағынан бізде 63 гектар жерге инфрақұрылым жүргізу жұмыстарын қазір жүргізіп жатырмыз. Келесі жылы сол жерге тұрғындарға жаңағы 63 гектарды бөліп Алатау Батыр жаңағы жапсырылады. Келесі жылы осы тұрғындарға тұрғын үй салуға жер учаскелерін үлестіретін боламыз. Қазіргі таңда осы жаңағы инфрақұрылым жүргізу, енді қазір білесіз ғой өзіңізде, тұрғын үйді жер учаскесінде барып бере салуға болмайды. Сол инфрақұрылым жүргізу керек, су тартылу керек, газ тартылу керек. Сол сұрайын дегенім, жалпы тұрғын үй салу бойынша жер берілу қандай ережеге сүйеніп үлестіріледі? Бізде мәселен нанша гектар аумақ, нанша соттық жер үлестіріледі деген белгілі бір ереже бар ма? Енді жалпы
8 соттықтан беріледі жер. Yeah. 8 соттық, 10 соттық, 15 соттықтан беріледі жер. Жаңа, yeah. Үй ішінің азаматтарына байла қарай. Отбасы мүшелеріне қарай. Отбасы мүшелеріне қарай. Бізде енді кезек қой, негізгі кезек. Со, арнайы кезек өзінің тізімі бар. Yeah. Соған қарай мұны жер үшесін келесі үйлестіреміз бұйырса. Жақсы. Одан бөлек енді өзіңіз осы сайлауға түскен жылдары үгіт-насихат жұмыстарын жүргізгеніңіз белгілі. Дәл осы үгіт-насихат жұмыстарында берілген уәделердің шамамен қанша пайызы орындалды? Қандай мәселелер бар? Әлі де осы шешімін күтіп тұрған, күрмеуі қиын болып жатқан. Шешімін күтіп тұрған бізде ендігі негізгі мәселе осы ауыз су. Содан кейін мынау ауыл спорт алаңшасы. Сосын жаңа жастарға спорт алаңшасын сол мәселе енді күрделі болып тұр. Сосын жаңа орталық бізде жаңағы стадионымызды күрделі жөндеу өткізу менің негізгі сайлауалды бағдарламаларымды бар еді. Осыны салауатты өмір салтын қалыптастыру, жастарымызды, үлкендерімізді дені сау ұрпақ тәрбиелеу мақсатынан, спортпен айналысу мақсатында осы спорт нысандарын қолға алуды негізгі бағыттарын бір деп алған. Yeah. Қазіргі таңда сол бағыт бойынша жұмыс жүргізіп жатырмыз. Енді келесі жылы жаңа айтып өттім ғой, үлкен жаңағы көп функционалды спорт нысаны бізге құрылыс жұмыстары жүргізілетін болса, бізде ол жерде жаңағы теннис үйірмемізді, күрес үйірмемізді барлық жерде бір жерде шоғырландырып, сол жерде жаттығып, сол жерде қанша чемпиондар шығады деп ойлап отырмыз енді. Иә, енді ауылдағы осы атқарылатын ірі жобалардың бірі дәл осы спорт кешені ғой, иә? Спорт кешені, сосын ауыз су мәселесі. Енді мәселен шетелдік инвесторлар жер сұрап келіп жатты, мынандай бір кәсіп бастайық деп жатқан жобалар болған жоқ па? Ондай шетелдік инвесторлардан келіп жатқан ондай жоба жоқ, бірақ отандық кәсіпкерлерден болады енді жаңағы. Бізде енді жаңағы Қызылқұм магистраль каналының жағасында болғаннан кейін жаңағы жазғы демалыс орындарын бассейн саламыз деген кәсіпкерлер қанша келді бір екі рет. Қазір енді оны жаңағы жерді білесіз, аукцион арқылы бізде жаңа кәсіпкерлік жерлердің барлығы. Иә. Жақсы, жалпы енді осы ауылдағы атқарылып жатқан біршама жұмыстармен таныс болдық, мәселелерін де қандық болдық. Өзіңіздің жоспарыңызды да айта кеттіңіз. Енді одан бөлек сіз туралы, жалпы осы мемлекеттік қызмет туралы әңгімелесек, енді бірнеше жылдың жүзі болып та, жалпы отбасына көңіл бөлуге уақыт табыла ма осы жұмыста? Енді иә, ауыл әкімі өйткені енді бізге белгілі ғой, ауыл әкімі не аудан әкімі, облыс әкімі тапсырмалар береді. Ол тапсырмалардың барлығын бірінен кейін бірін орындау оңайға соға қоймайды, уақыт тапшылығы дегендей. Иә, уақыт тапшылығы бар енді мемлекеттік қызметте жүргеннен кейін. Енді барлық қиыншылыққа да бәрінде төземіз ғой біз. Отбасыға да көңіл бөлетін, кей кезде бөлмей қалатын уақыттар болады. Енді жұмыс барысы тығыз болады кей жағдайда. Барлығына уақыт тауып, енді президентіміздің берген бізге тапсырмаларын толыққанды орындап, осы елдің ыстық ықыласына бөленеміз деп жоспарымыз бар. Жақсы. Енді осы Алатау Батыр ауылдық округіне қарасты мына елді мекеннің атауына да тоқталсам деп отырмын. Селинный елді мекен дейді. Енді бұл өзге тілдегі атау екендігі түсінікті. Жалпы бұны қазақландыру жоспарда жоқ па? Бұл елді мекеннің атауы қашан қойылған дегендей. Қазақ негізінде сол Алатау Батыр деп алдын Қазақстан ауылдық округі болған. Иә. Осыған дейін. Кейін Алатау Батыр ауылды болып өзгертілді. Негізінде жаңа Селинный болып енді айтылғанмен жалпы енді Алатау Батыр деп айтылады ғой бізде. Бірақ yeah. ендігі негізгі мәселе бар бұда да Селинныйда. Yeah. Енді алдағы уақытта енді аномастикалық комиссияға қарай осыны ұсынып көреміз. Жаңағы тұрғындардың өтініші негізінде или өзіміздің бастамашылығы болып осы жергілікті азаматтардың өтініші негізінде бұл мәселені алдағы уақытта қолға аламыз. Негізі дұрыс айтып отырсыз сізде. Жақсы, көп рахмет. Енді біздің бағдарламамыз жалпы 45 минутқа шақталған. Енді осы 45 минут ішінде Алатау Батыр ауылдық округіндегі атқарылып жатқан біршама жұмыстармен, ондағы мәселелермен таныстық болдық деген ойдамын. Сізге де алғысымыз шексіз. Дәл осы біздің студиямызға келіп, сұрақтарымызға бүкпесіз ашық жауап бергендігің үшін. Ендеше құрметті көрермендер, сіздермен 45 минут бойы ауыл және әкім бағдарламасында осы Алатау Батыр ауылдық округінің әкімі Мейірбек Ақжаровпен әңгімелескен
тележүргізуші журналист Бағдәулет Анарбай. Ауылымыздың әрбір тұрғыны Бағдәулетті бақуатты болсын. Келесі кездескенше сау сәлеметте болыңыздар.